Желаев астық өнімдері комбинаты өңірдегі ірі астық қабылдау және өңдеу кәсіпорындарының бірі. Біз заманауи жабдықтармен жұмыс істейміз, сапаға ерекше көңіл бөлеміз және тұрақты түрде өндірісті дамытып келеміз. Кәсіпорын жүздеген адамды жұмыспен қамтып, елдің азық-түлік қауіпсіздігіне өз үлесін қосып отыр. Осындай нәтижеге жетуіміз еліміздегі тұрақтылық пен заңның үстемдігінің арқасы. Тәртіп пен сенімділік болған жерде өндіріс те алға басады, инвестиция да келеді, жұмыс орындары да сақталады. Біздің міндетіміз сапалы астық қабылдап, дұрыс сақтап, жоғары сапалы ұн өндіру. Бұл халық алдында үлкен жауапкершілік. Біз заманауи технологияны қолданып, сапаны қатаң қадағалаймыз. Жұмысымыздың табысты болуы үшін елде тұрақтылық пен әділдік болуы керек. Заң бәріне ортақ болғанда ғана кәсіпорын сенімді жұмыс істейді және дамуға мүмкіндік алады. Конституциядағы өзгерістер осы қағидаттарды нығайтуға бағытталған. Сондықтан Желаев астық өнімдері комбинаты ұжымы жүргізіліп жатқан реформалар мен жаңа конституцияны қолдайды. Сондықтан конституцияға енгізілген өзгерістерді біз дұрыс қадам деп санаймыз. Олар әділдік пен жауапкершілікті күшейтіп, елдің одан әрі дамуына негіз болады. Осыған байланысты Желаев астық өнімдері комбинаты ұжымы президент бастамаларын және жаңа конституцияны қолдайды.